Заңсыз сақталған қару, оқ-дәрілер мен жарылғыш заттарды өз еркімен тапсырған адамдар қылмыстық және әкімшілік жауапкершіліктен босатылады. Ішкі істер министрлігі халыққа үндеу жариялады. Ақпаратқа сәйкес елдегі жаппай тәртіпсіздіктер кезінде қару-жарақ дүкендерінен құқық қорғау және арнайы органдардың ғимараттарынан қару-жарақ пен оқ-дәрілер ұрланған. Суық қарулар енді заңсыз мақсатта пайдаланылып, азаматтардың өміріне қауіп төндіруі мүмкін. Осы ретте құзырлы орган қазақстандықтарға жарылғыш заттар мен арнайы құралдарды өз еркімен тапсыруға шақырады. Егер олардың өзге қылмысқа қатысы болмаса, ешқандай жауапкершілікке тартылмайды. Еске салай, қару мен оқ-дәрілерді заңсыз сақтаған адамға 5 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы бар. Жазатайым оқиғалардың алдын алу және жарақаттан сақтандыру мақсатында табылған жарылғыш материалдарды тасымалдауға тырыспаңыздар. Бұл туралы полицияға хабарлауды сұраймыз. Ішкі істер министрлігі жүргізіліп жатқан шараларға халық түсіндікпен қарап, қолдау білдіреді деп сенеді.